Ассалаумалейкум, көрсетуіміздің қадірлі ықыласпентілері. Ассалаумалейкум, әзіз амалдаслар, басланған жаңа күніңіз құтлы мүбәрек болсын. Сіздер менен және де көрсетуіміз арқалы дидарласып отырғанымыздан бақтиярмыз. Басланған жаңа күн елімізге тынышлық, шаңырақларға амалық. Дастурханларымызға мол ырысқа несібе алып келуін тілейміз. Бүгін екшембі, демалыс күнін жақынларыңызбенен бірге пайызлы орларда кеулі һәм мазмұлы өтуінің тәрептарымыз. Солай екен, ассалаумалейкум Қарақалпақстан көрсетуінің екшембі күні үшін таярланған санын назеріңізге ұсынамыз. Мархамат, тамаша етің. Қадірлі телетамаша көйлер, көрсетуіміз дауым етеді. Мемлекетіміздің ертеңгі келешегі бұл әлбетте бүгінгі жас әулеттің сапалы білім алуы һәмде белсенділігі менен тікелей байланысты. Бұл бағдарда елімізде жасларымыздың жоғары білім алуы үшін барлық ымканиятлар жаратылған. Соның менен қатар белсенді жасларымыз өзлерінің білімлерін дүнияның рауажланған мемлекетлерінде жетілістіріп келу ымканиятына да ие. Хақиқаттан да 2020 жыл жасларға тиесілі мемлекетлік саясатта түпкілікті бұрылыс жылы болады деген президентіміздің айтқан сөздері бүгін әрбір жастың қалбінде мақтаныш сезімдерін ұялатады. Сондай-ақ президентіміз парламентке жолдаған мұражатында жастардың мәселесін көнделең етіп қойып, олардың білім иелеуін, кәсіпке бағдарлауын, сондай-ақ жас ілімпаздарды қолдау мәселесіне айрықша диққат қаратты. Сонымен бірге осы жылдың 31 январ күні парламентке жолдаған мұражатынан келіп шыққан халда профессор оқытушылар жас алымлар менен ұшырасты. Міне осылар қатарында біздің Қарақалпақстанлы жастардың да бар екенлігі бізді қуандырмақта. Студиямыздың нәубеттегі мейманы Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің математика факультетінің 3-ші курс студенті Қуатбай Сәрсенбаев. Қуатбай, студиямызға қош келіпсіз. Қуатбай, президентпенен болған ұшырасуды бізде телеэкран арқалы бақылап бардық, һәм Қарақалпақстанлы жастардың білдірген пікір ұсыныслары бізде мақтаныш сезімдерін пайда етті. Келің осы ұшырасудан алған тәсірлеріңіз хақында бізбенен бөліссеңіз. Қандай мәселелер ортаға тасланды ұшырасуда? Президентпенен ұшырасу бұл жүді сіздерге бір көтеріңгі кайфият берді. Яғни ол сіз президентпен ұшырасып барып, ұшырасып қайтасыз дегеннің өзінде маған үлкен мотивация болды. Ол жерде сонша академик, профессор, ұстаздарымызбен бір жерде отыру біздер үшін жүде көтеріңгі рухта өтті да ұшырасу. Үлкен бақыт сіздер үшін. Бақыт, бақыт болды. Президентіміз біз жастарға қаратқан ұтылары, сонымен қатарда химия, биология, геология пәлелерін рауажландыру бойынша, математика пәлелерін рауажландыру бойынша бірқатар тапсырмаларды белгілеп берді. Сонымен бірқатарда мен өзім Қарақалпақстан жастарының атынан президентімізге шексіз миннеттаршылық білдірдім. Қарақалпақстан жастарына әтібар қаратотқаны, Қарақалпақстанның гүлдеп рауажлануына шексіз миннеттаршылығымыз білдірдік. Һәм де мен президентімізге ұсынысымдан айтып өттім, ол ұсынысымдан тастықлады. Қарақалпақстан республикасында олыма өткізілмеген қалқаралық олимпиада. Математика, биология, химия пәлелері бойынша қалқаралық олимпиада өткізуді ұсыныс еттім. Күткен жоқ ма, ол жерде президентіміз бірден мақұлап, құда қалесе, Қарақалпақстан республикасында бірінші рет қалқаралық олимпиада өткізіледі деп ұсыныс тастықлады. Мақұлады. Бұл көпшіліктің бірнеше жылдардан бері күтіп жүрген жаңалықтар еді. Бұл олимпиаданы өткізу мақсаты неде? Яғни біздердің Қарақалпақ жастары, Өзбекстан жастары бұл олимпиаданы тікелей көзіменен көру. Әм шетелден келген өздеріміз қатары жас-жас достарымыз келсе, олармен пікір алмасу. Тәжірибесін үйренуі, математика бойынша, химия, биология бойынша тәжірибелерін үйренуі мақсатында ұсынысты кірттік. Бізді тамаша еттік, сізді сол телевизор арқалы Қуатбай, бәхімде сол жаңалықты болды. Бірінші мәрте сол Қарақалпақстанда қалқаралық олимпиаданы өткіземіз деген уақытта бізде қуандық шаңырақ ағзаларымызбен бірге. Енді мәселен, сіз студент жассыз, бүгінгі күнде бакалавриатта оқып жатырсыз. Ілімге қаншалық дәрежеде қызығушылық бар бүгінгі күнде сізде? Һәм де соның менен қатар сол ұшырасуға барып келгеннен кейін ілімге деген көзқарас қай дәрежеде? Сіздің топарлас досларыңыз қай дәрежеде пікір білдірмекте? Ұшырасудан кейін және тек алдыға ұмтылу ниетім болды. Тек ерскен затым тек халқым үшін, һәм Қарақалпақ мемлекеттік университеті үшін, һәм президентім үшін
сауға етемін деп, соған алдыма мақсат қойдым. Енді олимпиадаларда, халықаралық олимпиадаларда сыйлы орындарды алуға әрекет етеміз қолдан келгенше. Қуатбай, пәндердің ішінде анық пән, яғни математиканы таңдағансыз. Әлбетте бұның өзіне жараса машқаласы, жауапкершілігі бар. Бұл пәнде ілімі зерттеу жұмыстарын алып бару әрбір жас ілімпаздан оғыда талапшаңдықты һәм білімді талап етеді. Осы уақытқа шекем қандай жетістіктерді қолға кіргіздіңіз? Кенің осылар хақында да сөйлессек. Мектеп дәуірінен бастап, осы математика тарауына қызық басладым. Һәм де өзім алда мақсат қылып қойдым университетімізде, Шоқар оқу орнында математика қандай екенінде оқиман деп. Һәм де бұл ниетіме жеттім. Әзір грант сұфатында оқып отырмын университетімізде математика факультетінде. Грант деганда оқып отырмын. Һәм де оқа кіргелі бері өзім көп жетістіктерге жеттім. Халықаралық конференцияларға қатынасып, ең жақсы қатынасу үшін номинацияларын қолға кірттім. Һәм де университетімізде өткізілетін таңдауларда сыйлы бірінші орын, екінші орын, үшінші орын іліп келмектемін. Яғни кеше жақында жыл студенті таңдауы болып өтті, ол да сыйлы үшінші орынды алуға мәссар болдым. Һәм де көптеген конференцияларда іштирак еттім. Енді ниетім халықаралық олимпиадада сыйлы орын қатынасып, сыйлы орындар алуға да әрекет етіп кетеміз. Омар Хайямның математикаға байланысты жүрді бір әжейіп пікірі әзір ядым өтісі отыпты. Математикада инсанды бір қуанышқа бөлейтіғын өзгеше бір сезім бар. Бұл сол, мәселен, белгілі сіз шешіп атырған мәселеңіздің жұмақ шыққан уақыттағы инсанға берілетін бір қуаныш сезімі. Президентіміздің ұшасуды айтып өтті. Яғни өзінің ұсынысынан білдіріп өтті. Шеткі-шеткі ауылларда математика тарауына қызығатын жас-жас қанегелі жинап, яғни қанегелесірген райларда қанегелесірген мектеп ашу математика бойынша. Олам біздер үшін үлкен қуаншылық хабар болды. Яғни шеткі-шеткі ауылларда ең жақсы білетін талантқа ие математиктеріміз бар. Соларды жинап бір мектеп қылып жәмілестірсек, ертең келешекте Өзбекстан һәм Қарақалпақстан рауажануы анық пәлелермен дүние жүзінде көлемде өз орнын табады деп ниет еттік. Әлбетте, бұлар келешекте өз нәтижесін береді. Береді. Дұрыс айтасыз, Қуатбай. 2020 жыл ілім, мәрифат, тамсанлы экономиканы рауажландыру жылы. Демек, бұл сіз математиктерге айрықша жауапкершілік жүклейді. Бұл атама өз-өзінен болып отырған жоқ, себебі қағазбазылықты азайту, санлы экономиканы рауажландыру. Бұл дүние тәжірибесінен келіп шыққан халда ұсыныс етілген жойбар сипатына да біз қарауымызға болады. Енді келешекте сіз осы тарауға қандай жаңалықтарды енгізуді ниет етіп отырсыз? Жас алым сипатында. Бұл тарауға ертең бакалавр бағдарым тұрсам, алдында өзім мақсат қылып қойдым. Магистратура, докторантура оқып, өзімнің кейінгі келешек әулетке өзімнің білім дәрежемді жеткізіп беру. Соны мақсат қылып қойдым. Һәм де іліммен шұғылдану кейін әсте-әсте басқыш-басқыш әмелеге асырылатын докторлық һәм де академик профессор дәрежеге жетісуді ниет қылып қойдым өзіме. Қуатбай, рахмет, ниетіңіз жолдасыңыз болсын. Ақиқатында да бүгінгі күнде президентіміз біз жастарға осындай үлкен сенім беріп отыр екен. Әлбетте, біздер де бұдан үнемді пайдаланып еліміздің рауажлануы үшін үлесімізді қосуымыз керек. Алдағы жұмысларыңызда табыстар тілейміз. Рахмет. Сізді және де жаңа табыстар мен студияда күтіп қаламыз. Саламат болыңыз. Рахмет, саламат болыңыз. Тіл білген ел біледі деген сөз бекарға айтылмаған. Білесіз бе, Венера, бабамыз Әлишер Науайы бір күні Самарқанд базарын айлам жүрген уақытта екі инсанның тартысып отырған байқап қалады. Хәмде ол жерге барып қараса, бұл жерде алма саудасы болып отырған екен, хәмде алма сатып отырған инсан өзбек тілінде мен алмамды 3 сомға сатамын. Екінші инсан болса, се сомға аламын алманы деп отырған көбесі болады. Хәмде бабамыз қасына барып, сіздер неге ұрсып отырсыздар? Сіздер екеуіңіздің айтып отырған сөзіңіз бір сан мәнісін береді ғой деп оларға түсіндіріп қойған, һәм де сол келіспеушіліктің алдын алған. Яғни біз білсек болады, бабамыз тек қана шығармалар жазып, ғазелер жазып қоймастан, ол көплеген тілдерді де білген.
Дұрыс айтасыз, Бақберген, бабамыз Алишер Науай хақында апсанаға айланып кеткен сөздер жүда көп. Бүгін 9 февраль өзбек халқының әжайып перзенті, данышпан, ойшыл, ілімпаз, шайыр, мемлекеттік қайраткер Алишер Науайының туылған күні. Осы мүнәсібетпенен біз бүгін студиямызға Әжінез атындағы Нүкіс мемлекеттік педагогикалық институтының түркі тілдер факультеті, өзбек әдебиеті кафедрасының оқытушысы, филология ілімдерінің кандидаты, доцент Камылжан Ташановты мұрат еткенбіз. Камылжан аға, студиямызға қош келіпсіз. Біз бабамыз Алишер Науайыны жүдә бір халықтың жырын жырлаған, инсандағы мехір, мұхаббат, тұйғыларын жақсы сөздермен жырлаған әжайып сөз зергер сыпатында білеміз. Сондай-ақ Науайы инсанды барлық нәрседе үстін қойып, инсан соншел дәрежеде әзиз, әмде қадірлі деп білген. Бәлкім соның ұшында бүгінгі күнге шеген бабамыздың шығармалары өшпей, бүгінгі әулетқа да жетіп келген болса керек. Науай бик шайыр, бик дәулет арбабы, бик Аллаһына сифатты көреміз. Мен әмеде, мәселен, мен дәрске кірген вақытта талабаларға бірінші әдәбиеттен дәрс бергенде сауал қоямын ки, әдәбиет неме деп қоямын сауалды. Науайның бүйіклігі неме деп сұраймын. Hani bazılar her kıl cevap verişerdi. Köpçülük mesela işte Navai'nin büyüklüğü size etkendi. Onun hamsat ek güde büyük dost olan yaz geldi gidi. Bazılar etkendi ki Navai'nin o şey lirik mirasını cemlegen Hazan Almani kulliyatını yarat geldi gidi deyişerdi. Bazılar etkendi ki Navai'nin büyüklüğü onu Özbek adabi tilde icat kıl geldi gidi deyişerdi. Ben sualını şu sualı ya şuna kıpırak cevap olamam. Lekin ben bu sualı başka çarak cevap vergen bunlar. Navai'nin büyüklüğü nemede? Navoiyning buyukligi shundaki, o'z davrida o'z muhitida turib, forsiy muhitida turib, turkiy tilda ijod qilganligi Navoiyning buyukligini belgilaydi. Buni masalan bu fikrni men bir vaqtlari 2001-yilda Islomjon Yoqub bilan o'rtog'im Bostum bilan adabiy meros va milliy tafakkur degan bir o'quv qo'llanma chiqarmaganman. Shu kitobda mana shu o'quv qo'llanmada Vadud Mahmudni o'sha maqolalari aytgan fikrlar jamlangan. Shu Vadud Mahmud mana shu haqda bitta fikr aytgan. Navoiyning asli muhim shaxsiyati va mutafassifligi na shoirligi, na tarix yozganidir. Uning mumtozligi shunday qaynog'on va yuzlarcha yildan beri sinab kelgan forsiylikning markazida turklik muassasalarini ko'rishidadir deydi. Ya'niki Navoiyning buyukligi o'sha forsiy adabiy muhitda turib, turkiy tilda ijod qilganligi. Navoiyning buyukligi shunda uni aslida. Endi Navoiyni o'sha ijodida biz insoniy g'oyalarni, insoniy sof insoniy fazilatlarni tarannum etganligini ko'ramiz. Kamiljon aga, biz bilemiz 1482 ham 1485 yillari Alisher Navoiyning 5 kitobdan iborat Xamsa dastani yoziladi. Bu dastan uni butkul dunyoga tanitdi. Buning qo'lligi ahamiyati nedan iborat? Vaholanki o'sha davrga kelib Navoiy eng o'zida katta haligi ijodiy kuch jamlagan, ijodiy kuchga to'lgan vaqti bo'lgan. Navoiyni endi Xamsasini yoshitga kirish davrini men o'sha Xamsat mutahayyiri degan asar bor, ustozi piri Abdurahmon Jomiyga bag'ishlangan shunda davraligi Navoiyni maktub olib bolar bor, uning ichida Navoiyni maslahati bilan Jomiy yozgan asarlar, Jomiyni maslahati bilan Navoiy yozgan asarlar bor. Shunda bir masalada bir voqea keltirilganki, bir kuni Alisher Navoiy ustozini holidan xabar olish uchun Jomiy huzuriga boradilar. Jomiy huzuriga borganda ustozi piri Navoiyning qo'liga bir asar beradi. Navoiy hali o'sha nima deydi, siyohni taftik etmagan, ifori ketmagan asarni o'qib, zo'r ishtiyoq bilan o'qib chiqadi. O'qib chiqqandan keyin tasonno aytadi. Shunda Abdurahmon Jomiy Navoiyga aytadiki, "Endi navbat senga keldi. Seni yozish navbating" dedi. Baholanki bu doston Jomiyni dostoni, Tufotul Afkor dostoni Jomiy Xamsasining birinchi dostoni bo'lgan. Hali Navoiy e'tibor qiling, Navoiy hali Xamsa yozishga kirishgani yo'q. Navoiy ana shundan keyin ustozining tilagi, niyati, bergan oq fatihasi bilan Xamsa yozishga kirishadi. 1483-82 yillarda Navoiy rasman vazirlik lavozimida iste'fo beradi. Lekin vazirlik lavozimiga iste'fo berganda ham Navoiy baribir o'sha lavozimda ishlaydi, ya'ni o'sha davlatni boshqarish ishlarida aralashib yuradi.
Күллерден бір күн бір вақия бар еді, шо нибада әсерді Навайи жүді қатты қапы болады. Қатты қапы болып, ұстазы Худырға барады ке, мен дейді ұша дәзіліктен істифа қылмақ үшімен, өзімі ижади ішлерімді шоғылланмақ үшімен дегенде, жами айтады ке, ей инсан дейді, қачан көрдің бұ дүниадан көмілі толген адамды дейді. Яғни, жами хан дәвләтіні башыда Навайиге ұқшыған инсанлар тұршын қақылыған. Чүнкі халққа мұрват көрсетадыған, халқыны ағыры еңгіп қаладыған ұшанды амалдарлар керек болған. Енді Навайи мана хамсаны ясыға кірішке башылады, бірінші дастаны Хайратул Абрар дастаны. Бұ жамиден кейін башылайыпты дастаны? 1483 жылда. Шында мақсус баб бар, Абдурахман жамиге башыланген. Онда мақсус баб бар, Нақшбандиге башыланген. Бұ дастаны жазып түгеткен вақытта, бірінші бақаны хам жамиге берген, бірінші бақаны хам досты Султан Хусайн Байқара хам берген. Навайи айтады ке өзіні әсарда, ки ахли мухасиб хисоб айласа, дейилган замонни хисоб айласа, йиғиштирса бўлмас бори олди ой, ки бўлдинг бу раноғи суратнамой дедики, агар мен шу асарни фақат ўтириб ёзган вақтимни сарф ҳисоб қилсам дедики, 6 ой бўлган деди. 6 ой кетган бунга вақт деди. Навоий бу асарни ёзган вақтда шундай бир нима қилдики, у boshqalarnikidan farq qilishib turish kerak deydi Navoiy aytadi o'zini asarini. Ani nazb etki tarixiy toza bo'lg'ay, ulusqa mayli beandoza bo'lg'ay deydi Navoiy. Chunki o'zini asarlari shunday bo'lishi kerak. Mana hamma dostonda mana aytaylik, Farhod va Shirinda, xo'p Sabbay sayyorda, Sa'd Iskandariyda Navoiy o'sha o'zini yozgan ustozlarining asarlariga munosabat bildirgan. Mana aytadiki, Farhod va Shirin dostonida mana jomini tilga olmaydi, chunki jomi hali Farhod ikkinchi dostonni boshlagan yo'q, Navoiy boshlab yuborgan. Unda faqat Nizomiy Ganjaviy va Xusrav Dehlaviyni aytadi. Aytadiki, ikkala ijodkor ustoz dedi, salaflarim dedi, o'zining asarlariga bosh qahramon qilib Xusravni olgan dedi. Nima uchun Xusravni olgan? Nima uchun ishqda beqaror bo'lgan inson inson xalqqa ideal bo'lishi kerak degan savolni qo'yadiki, men dedi, shuning uchun o'zimga Farhodni bosh qahramon qilib oldim. Bu bosh qahramon o'sha xalqni ideali, xalq orzu qilgan qahramon dedi. Kamiljon aka, hozir navbatda siz bilim berib atirgan o'quv dargayindagi studentlar tomonidan tayyorlangan g'azellarga bersak, so'ng suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat, tomosha etamiz. Hazrat Alisher Navoiyning aylasa radifli g'azali. Ko'ngli murtansin agar g'ayringa parvo aylasa. Har ko'ngil hamki sening shavqingni paydo aylasa. Har kishi vaslin tamanno aylasam nomid ulay. Har kishi hamki sening vasling tamanno aylasa o'zgalar husnun tamosha aylasam chiqsin ko'zim o'zga bir ko'z hamki husningni tamosha aylasa Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomizning kelmadi radifli g'azali Kecha kelgundir debon ulsar va gulru kelmadi Ko'zlarimga kecha tong otquncha uyqu kelmadi. Lag'za-lag'za chiqdim u chektim yo'lida intizor. Keldi jon og'zimga yu ulshuhi batxu kelmadi. Og'razidik oydin erkanda gar etdi ehtiyot. Ruzg'orim deb ham ulg'onda qorong'u kelmadi. Oshiq oldim, bilmadim, yor o'zgalarga yor emish. Alloh, Alloh ishq aro bundoq
balolar bor emish. Qaddiga il mayil bo'lgandin, ko'ngil ozurdadur. Ul alifdin zorlarning hosili ozor emish. Ko'yi devoridan og'riq tang'a tushgan soyadi silg'amidin endi soya o'rniga devor emish. Jonga taxfif ayladim tig'i halokidin aning bilmadim. Bilmadim bu ishdin ul ulg'uncha minnatdor emish. Ey Navoiy xublarni ko'rma osonlik bilan kim birov kim soldi ko'z uzma ko'ngil dushvor emish. Qadrli aziz tomoshabinlar, mana birgalikda g'azallarni tinglab oldik. Biz bo'lsa savbetimizni davom ettiramiz. Kamiljon aga sol bobomiz Alisher Navoiyning chiqarmalari. Soların içinde əsrəsi hazır söhbətləsib oturan Hamza çıxarması. Bu başqa Hamzalara qaraganda, məsələn, başqa yazıçı şairlərdə aytdığı vaxtda sol dövrdəki onların Hamzası onca dilə alına bilməydi. Biz biraq Alisher Navoiy degan vaxtda birinci növbədə Hamza degan sözü istədəmiş. Niyə üçün bu şəkildə dərəcədə Hamza başqa dövrətçilərin çıxarmalarına qaraganda tanımalı oldu bugünkü dövrdə, bugünkü oxucularga kengdən yaxın. Əslində Nizami Hamsası Pancıgancı şu 30 il davamında yazılgan bolsa o şu Hamsanı yazış ananası juda köplük köpçülük halklar kılgan. Juda köplük icatkarlar urunup körgen bu nesalaga. Ben fikrimni sizge Navoiyning gapi bilen, Navoiyning sözü bilen ispat kılıp etmokçuman. Farhat ve Şirin Dostan'da çünkü misralarını yazgan Navoiy. Nizami olsa barda birlagancı. Qadamlı Rum ahliga ham qilsaranja chekib fixrab dog'i tig'i zabonni yurib haduh aylasa Hindistonni yana jomi ajamda ursa navbat arabda dog'i cholsa ko'si shavqat agar bir qam gar yuz yo'qsa ming durur muayyan turk ulusi xud meningdur chirik chekmi xitoatim to'xir oson olib men taqdi farmonimda oson xuroson demagur shiroz tabriz ki kılmış peki kıl kim şeker reis kongul birmiş sözümge Türk can ham ne yalhuz Türk Türk belkim Türkman ham dedi. Bana sizi sual edince cevap. Özü aslında biz Hamisa Nafisler degende biz üçte büyük şairin düşünemiz Nizami'den ki. Bu Mevlana Hüsrev Dihlevi Ustaz Navoiyning ustozi Piri Abdurahman Jomiy va turkiy tilda ijod qilgan. Aynan aytaylik, ular fors tojik tilida yozgan bo'lsa, Navoiy o'zini Hamsasini turkiy tilda ijod qilib, turkiy olamni o'sha bahramand qilgan bo'lsa, nafaqat turkiy olam Navoiy aytayotgan mana o'sha ko'ngil bermish so'zimga turk jon ham ne yolg'iz turk balkim turkmon ham deganda turkiy bo'lmagan xalqlarni, o'sha fors tojiklar, arablar Armanlar Azerbaycanlılarını nazarda tutgan Navoiy. Mana Navoiy Hamsasining mashhurligi nima uchun Navoiyni biz o'sha ijodkorlarni ichida eng yuqori bahoga, eng yuqori pog'onaga ko'tarishimizning sababi shundadir. Rahmat Komiljon aga, albatta bizning shunday bobolarimiz, so'z zargarlari Alisher Navoiy, qalaverda ulkan Alim Mirzo Ulug'bek, Ajiniyaz, Berdaq siyaqli bizning ulli so'z zargari bo'lgan bobolarimiz bor. Сондай инсанлар жасап өткен даргайда мен біз бүгінгі күнде жасамақтамыз. Олардың бір мұнасип ізбасарлар сипатында бүгінгі келешек әулет та өзінің бір еліміздің рауаждануына үлесін қосатығындай жастар болады деп біз де бүгінгі дәуір жастарына сенім білдіріп қаламыз. Уақыт ажыратып студиямызға уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін сізге миннеттаршылық білдіреміз. Саламат болыңыз. Саламат. Бүгін екшембі демалыс күні. Көпшілік замандастарымыз өзінің демалыс күнін шаңарақ ағзалары атырапында өткергенді мақұл көреді. Сондықтан да бүгінгі демалыс күніңіз мазмұнлы һәм пайызлы өтсін деген жақсы тілектерім жетегінде. Ассаламу алейкум Қарақалпақстан көрсетуін дауым еттіреміз.
балалардың дәслепкі тіслерін Гиппократ сүт тіслері деп атаған. Себебі ол нәрестелердің дәслепкі тіслері ана сүтін ему арқалы шығады деп келтірген. Һәм бұл хақиқат. Ана сүтінде тісілер үшін ең пайдалы болған кальций көбірек ұшырасады. Адамның тісі қайта тікленбейді, яғни өсіп шықпайды. Кеселленген тісті уақытынша емлейді, екі алып тасынады. Сондықтан да жылына екі рет стоматолог қабылдауында болсаңыз, тіспенен байланысы болған машқалаңыз тезірек бітуі мүмкін. Тістеріңізді тұрақлы түрде һәм туры тазалаң. Бір күнде екі рет тіс щеткасы һәм пастасымен тазалап тұру керек. Себебі щетка тістердегі бактерия қатламын һәм ауқат қалдықларын тазалайды. Паста болса, бактерияларды өлтіріп, олардан ажыралған кислоталардың тәсірін жоқ етеді һәм тіс эмалын бекемейді. Тістерді ауқаттан соң 30 минуттан кейін тазалау керек. Себебі бұл уақыт аралығында кислоталар тәсірінен жұмсарып қалған эмал өз халына келеді. Зиян келтіруші бактериялар тек қана тіске емес, ал тіс түплеріне, жаққа, таңлайға, қалқан сыман без һәм тілге де зиянын тигізеді. Оларды тазалау үшін арнаулы щеткалардан һәм сұйықтықтардан пайдаланып тұру керек. Тістерді жуу үшін 2 минут уақыт сарплау зарур. Тіс щеткасын болса қолайлы һәм тістеріңізге мас болуы керек. Тістеріңіз дым сезушен, екі қанайтығын болса жұмсақ щеткадан пайдаланғаныңыз мақұл. Ал қатты щеткаларды болса тістері саламат адамларға да мәслихат етілмейді. Тіс щеткаларыңызды тез-тезден дезинфекциялаушы ерітпеге салып тұрын, һәм 2-4 айдан тазасына алмастыруды да ұмытпаң. Және де тістерге зиян келтіруші әдетлерден қашын. Тісіңіз бенен қоза шақпаң, шеше қақпақларын ашпаң, киім сабақларын үзбен, ағаш тіс тазалағыштан пайдаланың, ине, скрипка бұйымларынан ұлума пайдалануға болмайды. Олар тіс эмалын қопарып, тістің түплеріне бактериялар кіруіне жол ашып береді. Тістердің бекем болуы үшін организмге кальций һәм фтор зарур. Себебі тістегі кальций мұғдары организмдегі барлық кальцийдің 99%-ын құрайды. Сондықтан да ауқатлану рационыңызда кальций, калий һәм фторға бай болған тауық көші, мәйек, сармай, балық, қатық, сыр, қаранан һәм тағы басқа да өнімдер бар болсын. Газы ішімдіктер, конфетлер, әрқилы соклар тіс үшін зиянлы екенлігін ұмытпаң. Себебі айрым сокларда, газлы ішімдіктерде тіс эмалын жеміруші миуе кислотасы концентрацияланған болуы мүмкін. Карамель ирислерді ауызда ұзақ уақыт ұсылап тұру патоген макрофлоралардың көбеюіне алып келеді. Лемпазлар шоколад тістерді кариестен сақлайтұғынлығын әлеми жақтан дәлелеген. Себебі шоколад құрамындағы какао бактериялардың көбеюінің алдын алады. Тістер үшін қауіпті деп есепланған шай һәм кофелер тікарынан пайдалы. Қара шай тіс эмалын бекемейді. Ал қуырылған дәндерден таярланған табиғи кофе болса, бактерияларға қарсы күреседі. Япон алымларының өткерген тәжірибесіне қарағанда, күніге 3 рет тісті тазалайтын адамдарда семіру қаупі болмайды екен. Сондай-ақ, зерттеулерге қарағанда, тіс һәм есілеу қабілеті арасында тығыз байланыс бар екендігін анықланған. Яғни, тіс қанша саламат болса, есілеу қабілетіміз де сонша жақсы болады. Адам өмірде алдына қойған мақсаттарға ерісу үшін оның саламатлығы бірінші орында тұрады. Тістеріміздің саламатлығы болса, ауыз бостығында ұшырасатын әр қилы кеселдіктердің алдын алады. Алып барылған тәжірибелерге қарағанда, тіспенен байланысты машқалаларды шешуге кемінде 6 ай уақыт кетеді екен. Сондықтан да әрбір бұқара кемінде 6 айдан стоматолог шпакерге көрініп тұруы керек. Бүгін 9 февраль халықаралық стоматологтар күні. Бұл күнді тарау қанигерлері бірнеше жылдардан бері белгілеп келмекте. Сәне мүнәсібетіменен дүрітушілік жәмәтіміз республикалық балалар стоматология поликлиникасында болды. Әмде бұл жерде бүгінгі күнде алып барылып атырған жұмыслармен танысты. Нәубетті бұл жерден таярланған сюжетімізге береміз. Мархамат, тамаша айтамыз.
Республикалық балалар стоматологиялық поликлиникасы 1993 жылдан берлі жас әулеттің сау-саламат болып раважлануында минет етіп кетірген медициналық орылардың бірі. Текарынан бұл жерде қанегелі шпакерлер, ең соңғы заманагой аспап үскенелер жәрдемінде балалардың ауыз босылығы һәм тіс кеселіклерінің алдын алу һәм емлеу жұмысларын айрықша дәрежеде алып бармақта. Ана сүтінде тісілер үшін ең пайдалы болған кальций көбірек ұшырасады. Сүт тісілерінен кейінгі шыққан тұрақлы тісілердің күтімі һәм ауыз босылығын һәр қилы кеселіктің алдын алу бойынша да бұл жерде шпакерлер тарапынан жас аналарға өзлерінің бейбаха мәслихәтлерін беріп барады. Бұл республикалық балалар стоматология поликлиникасы 0-ден 18 жасқа шейінгі балаларға бейпұл стоматологиялық қызмет көрсетеді. Халыққа жақсы қызмет ету үшін жақсы шариатлар жаратылуы керек. Соның үшін де бірінші біздер алдымызға қойған мақсатымыз ең бірінші таза заманауи аспап үскенелерменен тәмінлеуді алдымызға қойдық. Жәмәтіміздің күшіменен қожалық есабындағы бөлім ашылып, соңнан түскен қаражатлардан поликлиникамызды қазіргі заманға сай етіп толық модернизация еттік. Һәм мебельдермен тәмінледік. Әзір әмі шариатлар жаратылған. Поликлиникамызда ең заманауи тістің заманауи емлеу ұсылларын, балаларымызда профилактика жұмысларын алып бару үшін дәрі-дәрмақларменен толығыменен тәмелленген. Врашлардың ең бірінші біздер істеген жұмысларының сапасына қараймыз. Бұл бір. Екіншіден, әзіргі халқымыз арасында кең таралып отырған жұқпалы кеселіктер бар. Халқымыз үшін қауіпті инфекциялардың жұғуының толығымен алды алынған. Әзіргі аспап үскенелерде балаларда ауруды кем сезеді. Кейінен және бір айта кететін жетіскерлігіміз біздерде ауыз босылығына әр қилы кеселіктердің асараты. Жаралар шығады ауыз босылығына. Бұл балаларымыз жүдеген қинайды. Балаларымызды, үлкен адамларымызды. Әмме уақытта ауыздың ішінен денедегі аурудың нәтижесінде, мәселен, анемия да көп шығады. Стоматитлер анемия болған уақытта бір қилы. Біздердің кейінгі уақытлары халқымыз арасында дәрі-дәрмалдарды оңды-солды қолдану нәтижесінде аллергиялық реакциялар уақытларда стоматит шығады. Әр қилы ішкі кеселіктердің асаратлары болып шығады. Сол уақытлары толық диагноз қойылып, біздерде әзір дәрілерді кем қолдану ұсылыменен емлеп атырмыз, лазер аппаратларын алып, сонымен балажаларымызды жақсы емлеп атырмыз. Бұл жәмәтте науқасланып келген балалардың тез сауалып кетуі үшін аянбай минет атқаратуған шпакерлерді жұда көплеп ұшыратамыз. Ұстаз шәкірт бағдарламасы текарында шеберлік сабақлары өтіліп, тез-тез оқу семинарлары шөркенестіріліп келмекте. Сондай-ақ шпакерлер өз қанегеліклері бойынша әр қилы басқыштағы таңлауларға, республикалық конференцияларға қатынасып, өз білімлерін тереңдестіріп жатыр. Шпакерлер істеген уақытында олардың минет айлықтары жақсы болу керек. Бұл бюджеттен алады бір ставка болса, және қожалық есебінен тапқанның 20%-ын алады. Сонымен шпакерлеріміздің айлығын басқа шпакерлерге қараған уақытында мен әдеуір жоғары шығар деп ойлаймын. Себебі врач жақсы істеу үшін оның маблағы жетерлі дәрежеде болу керек. Соның үшін бұяқларын алып көңіл бөліп, әзір жақсы нәтижелерге ерісіп атыр. Бұл бір. Екіншіден, орта медицина қызметкерлерінің айлығы бұның категориясына байланысты. Бұл уақытында өз категорияларын асырып баруды жұра талапшанлықпенен қараймыз оған. Соның үшінен әзір шариатлары жақсы. Жұмыста тәртіп ынтызамы ең бірінші. Сонымен халыққа стоматологиялық қызмет көрсетіп атыр. 9 феврал һәр жылы халықаралық стоматологлар күні деп белгіленген. Біздер жылда су байрамды бір жақсы көтеріңкілікпенен күтіп аламыз. Әзір міне елімізде қанша жаңалықлар, біздің
стоматологияға көп көңіл бөлініп отырып, қазір 2 жылдан бері Нөкіс медицина институтының филиалынан стоматология факультетінен біздердің ең бірінші қарлығашларымыз бітіріп шығып отырыпты. Мінекі елімізде сол стоматологтар қатарына қосылып отыр. Оның бір көп бір жығырмалаған бала клиник ординатура, магистратурада Ташкентте оқып, сол бакалавриаттан кейін білімін жетістіріп отыр. Бұлардың әмесі халқымыздың жетіскерлігі. Еліміздегі стоматологларды сол байраммен шын жүректен құттықтаймын. Келешекте сол өзінің кәсібінен камал тауып, сол мына елімізге, халқымызға ардақлы сол шипакер болып, әмесінің сол халыққа қызмет етуіне тілектеспін. Өз кәсібіне ықыласын қойған, халық саламатлығы жолында пидайлық пенен Минет жамаатының беккем аузбіршілігі текарында режелі ісілерін нәтижелі орылап, өзлерінің кәсіплік күнін белгілеп атырған стоматолог қанегелерге талмас күш қайрат, бәлен мәртебелер тілейміз. Бақытқа басылаушы жол бұл шаңырақ деп келтірген еді бабамыз Әлішер Науаи өзінің даналық пікірлерінің бірінде. Хақиқатында да, әрбір инсан үшін шаңырағының тыныш татулығы менен саламатлығынан артық бақыт болмаса керек. Біз әр күні оқуға яки жұмысқа кетсек, шаңырағымызға қайта оралуға асығамыз. Өйткені бұл мұқаддес дәргай бізді ата-анамыз, жақынларымыз бенен дидарластыратын мұқаддес қорған. Солай екен, шаңырағыңыздың аман есенлігін тілейміз. Жаңа эфир сағатларында дидар көріскенше, сау саламат болың. Аман болыңыз, әзіздер.